осы тақырыпты жалғастырамыз түрік лирасы тоғызыншы күн қатарынан әлсіреп жатыр жаһандық рецессия қауіпімен валютаға қысым түсіп отыр украинадағы әскери қақтығыстан энергетикалық шикізат бағасының өсуі де кері әсерін тигізді биыл лира он жеті пайызға құнсызданды сарапшылардың пікірінше елге шетел валютасы ағылмаса түріктің төл ақшасы ары қарай да құлдырауы мүмкін жыл басында лирадағы депозиттерді құнсызданудан сақтайтын үкіметтік бағдарлама арқасында сондай ақ орталық банк өз резервінен шетелдік валютаға деген сұранысты толтырғанда жағдай тұрақты болған еді